Армсыздар қымбатты көрермендер, біз бүгін халықаралық театр күнін өнердегі өзін емес, өзіндегі өнерді шексіз сүйетін дарынды актрисаны төрге оздырмақпыз. Олай болса, қарсы алыңыздар. Мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, парасат орденінің иегері Гүлжамал Қазақбаева дара жолда қонақта. Қош келдіңіз әпай. Жоғары шығыңыз. Гүлжамал апай, өткенде Астанадан оралып, парасат орденін алып келе жатқан кезде, сіз үшін бір күнделікті шаруа сияқты. Біздің редакторларымыздың бірі телефон шалып, сізді сол жолда екеніңізді біліп, құттықтап жатса, «Я сол Астанаға шақырып, парасат орденін беріп, соған барып келе жатырмын» деп. Күнделікті бір шаруа сияқты орден алу. Жалпы өнер адам үшін бір мадақ, атақ деген керек дүние ғой. Сіз оған неге соншалықты сел қос қарайсыз? Білмеймін енді. Жалпы барым сол шығар енді. Баяғыда Төрегелді Қыстаубаев деген досымыз бар. Мына кеңес екеуміз бірге оқығанбыз, кеңес менің курстасым студияда. Сонау 67-ші жылдары. Сонда Төрегелді Қыстаубаев деген досымыз бірге оқып еді. Өкініш көрі өмірден озып кетті. Керемет азамат еді, халық әртісі. Сол айтатын, Ғайзекеміз өмірі жұмыс жазылмай 25 жыл бір театрда, 25 жыл жұмыс жазылмай. Ғазиза Әбдінәбиева екеуміз. Сонда әңгімеміз таусылмайды, репетициядан шыққан кейін тағы да сыныпта бір сағат тұрып, сөйтіп, әрең қоштасып, сөйтіп жүретін едік қой. Сонда Төрегелді анда-санда Алматыға келгенде екеуміздің жұмыс жазылмай келе жатқанымызды көріп, осы Әбдінәбиева мына бақыт пен нұрдан жаралған. Осы сені көрсем өмір сүргім көп кетеді. Мына Қазақбаева қайғы мен мұңнан жаралған. Осыны көрсем өмір сүргім келмей кетеді. Сол менің портретімді, Ғазизекеміздің портретімізді өте жақсы дәл суреттеген ғой деймін досымыз. Олай болса, осында отырған қонақтардан сұрайықшы. Гүлжамал Қазақбаеваның портреті дегенде төкім қайғы мен мұңнан жаралған депті. Ал сіз қалай ойлайсыз? Гүлжамалдың туып өскен ортасынан бастағым келеді әңгімені. Біз өзі бұрынғы Талдықорған облысы, Гвардия ауданы, қазіргі Алматы облысы, Кербұлақ ауданы, Көксай деген ауылда өстік. Сол ауылда үлкен еңбекқор, берекелі отбасында тәрбиелендік. Атамыз Қазақбай деген кісі бір ауылға беделді, өте еңбекқор, пысық, елгезек адам болды. 60 жылдық тарихы бар фото мінекей. Сіздің сөзіңізге. 10 жастағы Гүлжамал Қазақбаева. Біздің кішкентай кезімізде алдымен үлкендерге, біздің әкелерімізге, одан кейін әпкелеріме, кейіннен бізге батырлар жырын дауыстап оқытатын кешкі астан кейін. Атам сол жырлардың көбісін өзі жатқа білетін. Кейбіреулер бір әлгі 2-3 куплетті аттап кетіп оқса біле қоятын, ана жерді аттап кеттім деп айтатын. Ал енді әкеміз Мұқажан деген кісі, ол кісі өзі бір ерекше адам болды. Әкеміздің суырып салма ақындық, шешендік өнері болды. Ол кісі мына достарына, өзіміздің анамызға қалжыңдап бір 3-4 шумақ өлеңді аяқ астынан қолма қолды шығара қоятын сондай. Ал енді анамыз Зәкия деген кісі іші сырты бірдей аппақ періштедей таза адам еді. Гүлжамалдың өнер жолын таңдауына сол атамның ең бірінші туған табиғаттың әсемдігі әсер еткен шығар. Сосын атамның жағы оқытқан батырлар жырындағы кейіпкерлер әсер еткен шығар. Апамның шеберлігі бар, әкеміздің жағдай өнері бар, анамыздың парасаттылығы бар. Жалпы анамыз бізді ешқандай арнайы білім болмаса да, бізді ұлттық тәрбиемен тәрбиелеген адам. Дала академиясы болды. Күтін әкеміз Күләш, бағана айтып өттім, әкеміз суырып салма шешендік өзінің өнері бар еді деп. Сол әкемізден дарыған өнер шығар Күләш әпкеміз, сол өзі Гүлжамалға осы мерейтойын арнаған бір 3-4 шумақ өлең бар екен, соны оқып берейін. біз екеуміз қатар жүріп түледік, біз екеуміз қатар өскен гүл едік, біз екеуміз әлпеш деген аялап, ата-ананың айы менен күн едік. Біз екеуміз сұлулар ек бұралған, біз екеуміз әсемдіктен нұралған, біз екеуміз нағыз қазақ аруы бұрымдары тобығына шұбалған. Біз екеуміз ана жолын жалғадық, біз екеуміз қанат қақтық, самғадық, біз екеуміз ұл өсірдік, қыз өсірдік, арлығып, бір Алла деп қатардан да қалмадық. Енді міне әже болдық сабырлы, немереге тосып қолда барыңды, балалардан, бауырлардан, достардан берсін тәңір көрер алда бағыңды. Жаным жамал, егізімнің сыңары, көңіл хошым, шаттығымның тұрағы, мерей тойда тілеген бар жақсылық қабыл болсын, шалып Алла құлағы дейді. Гүлжамал апай, енді Данагүл апайымыздың сөзінен кейін өзіңізді әңгімеге тартсам. Жаңағы 10 жасар суретіңізді көріп, ойыңыздан басқа ештеңе өзгермеген сияқты. Сол томпиып тұрған қазақтың қара домалақ қызы, өте ұяң, тіпті ұялшақ. Бүгінгі тілмен айтқан кезде балалардың лидер жасаймыз деп осы алға қарай сүйрейміз. Ал ұяңдықтан, осындай пәктіктен, жылы ғана сөйлеп, салиқалы болудан не жамандық көрді мысалы қазақтың балалары. Сол тәрбиені көріп өскен қыздың жаңағы аясын көрдік, айналасын көрдік сіздің әңгімеңізден. Ал енді сіздің іште, табиғатта не болып жатты? Мынау кеудеде не болып жатты сол кезде? Мен енді Данаш айтып кетті ғой, батырлар жырын оқитынбыз деп. Сонда әкелеріміз мақам менен оқитын оны, кәдімгі әндетіп, өзінің бір ерекше әні бар, сол батырлар жырын оқитын. Сонда анау қыз жібектегі қыз жібек күймемен келе жатқан жаңағы ер тарғындағы ақжүніс, қобыландыдағы құртқа бәрі мен ойымша солар болатынмын сол кезде. Іштей ойнап жатырсыз. Іштей өзім солар менің көз алдымнан кино сияқты өтетін сол кезде. Өзім қазір көрем соны. Сол кездегі батырлар жырында жаңағы суретшілердің әдемілеп әрлеген кітабы, үлкен кітап, оның ішінде қыз жібектің күймеден бүйтіп қарап тұрған суреті, Ақжүністің жаңағы батыр киімдегі суреті, соның бәрі керемет салынған сондай батырлар жыр. Ол қазір ол кітаптар жоқ қой. Ол сонау 50-ші жылдардағы кітаптар. Солардың суретін көріп шіркін-ай осындай болсам деп армандайтынмын мен. Содан бірте-бірте есім енді қылтиып қыз бола бастаған кезде осы киноға түскім келді. Ауылға бізге кино келетін сол кезде. Кино келеді, ол кезде экран деген жоқ қой, ауылда кинотеатр жоқ, магазиннің арты ақпен әктелген, соның артына жаңағы кино қояды. Бәріміз кішкентай орындығымызды апарып көреміз сонда. Сонда жаңағы бірінші көрген кином «Дала қызы». Кейін мен студияда оқып, ұжымда қазақтың өнер тарихын оқып, сөйтіп біле бастағанда соны ойнаған Зәмзәгүл Шәрипова апамыз екен бұл сонда «Дала қызын» ойнаған. Ән шақырат деген фильм көрдім. Сонда ол маған өте қатты әсер еткен фильм еді титтегімде. Сөйтсем ол Рая Мұхамедиярова екен сонда. Ән шақырат деген фильмде героинясын ойнаған. Бұл не деген сұлу адамдар деп қызғатым. Кейін соны армандап-армандап енді өзім 8-ші класста ма екен, 7-ші класста ма айнаға қарап, сонда өзім ойлаймын, ту мен ондай сұлу емес бұл ғой мен. Мен ешкімді киноға түсірмейтін шығар деп ойлайтынмын сонда. Бірақ әйтеуір қош, сол арманым жетелеп, осы Алматыға келдім. Енді сонда бірақ қай жерге барып оқу керек ол үшін? Қайда барып көріп, оны мен білмеймін ол кезде. Бір күні газеттен не тауып алдым? Хабарландыру. 2 жылдық студия ашылады. Мұхтар Әуезов театрының жанынан ол актерлар дайындайтын курс осындай. Әлгіні жүгіріп алып әкеме келдім. Әкем қасыма жездемді ертті де сол күннің ертеңіне бізді Алматыға жіберді. Жездем екеуміз келіп, жаңағы академия театрға. Сол күні документ қабылдау бітіп кеткен екен. әйтеуір жездем сөйлесіп жүріп жаңағы сөйтсе менің әкелген суретім кішкентай сурет қой, мынада ол жарамайды, оған 12-де 9 сурет керек екен. Ол кезде мына қазіргідей шығарып бере қалатын заманға дейін 2-3 күн күту керек ол суретті. Ательеге барасың. Ол кісі содан құдай білмеймін қандай жол тапқан, әйтеуір әлгі суретті бір түнде шығартты ғой. Сөйтіп ертеңіне документімізді алып келіп тапсырып, мен баяғы қараңғы қазақ, қазақ тілі мен әдебиетін тарихтан дайындалып жүрмін, ертеңіне одан неге келесің деді консультацияға. Келсем, қара сөз оқу керек екен, этюд жасау керек екен, поэзия оқу керек екен, ондайдың бірі жоқ қой менде. Ал енді бірақ біз кітапты өте көп оқығанбыз үйде. Мына Майшамның бүйтіп әкешемізге көрсетпей 1000 бір түнді оқып, Майшамның астында талай кезді де өртеген кезіміз болған. Кітапты өте көп оқитын біз кішкентай күнімізде. Сонда мені сонда айтты, консультация жүргізген мұғалім айтты, өзіңе кітап оқыдың ба? Иә, оқыдым. Қай кітап саған өте қатты әсер етті, сол жердің үзіндісін ал деп сөйтті. Соны жаттап келесің деді. Содан Асқар Тоқмағамбетовтің сол кезде не деген кітап еді, құдай-ау білмеймін, қазір ұмытып тұрмын. Сонда жаңағы арыстанды қарабастың желі соғып, баласы, шешесі жалғыз баласын арқалап келе жатыр, жаңағы. Соны өзім оққанда жылағам, арқалап келе жатыр. Алдынан жел жүргізбейді, ол артқа қарай, жаңағы аштықта сөйтсем, осы ашаршылық жайында екен ғой, кейін ойласам. Сөйтіп жаңағы келе жатқан сол бір көріністі жаттап алып, оқып, Жұмекен Нәжмеденовтің бір өлеңін оқып, сөйтіп мені кеңеспен курстас болып шыға келгем. Ал Кеңес аға, жалғастырыңыз олай болса. 66 жылы біздің театр студиясы ашылды. Біз соған тап болдық. Ол кезде документтерімізді Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Байзақова Мақпұлза деген апайымыз алды. Иса Байзақовтың қызы. Сонда Гүлжамал келген кезде өте инабатты екен бірден белгілі. Ауылдың қызы, шашы ұзын, көп, анау-мынау күлкісі, анау-мынау жоқ. Тек қана сұрақсы кезіп, бірден сайт. Соны Байзақова тыңдатта түрің бар екен, бірақ дауысың жоқ деді. 3-ші күні ме екен, 4-ші күні ме екен, марқұм Жантөрен келді. Жантөрен келіп, бәрімізді тыңдап шықты, жаман шығып неткен кезде, ана көзіне қарашы. Көзіне топ-тұнық, мөлдір, нешетіп, ой жатыр, ой жатыр. Даусын шығарамыз. Өткен жай сөйлесе де жүрегімен сөйлейді екен. Кімге айтып жатыр оны Жантөрен? Байзақоваға айтып жатыр. Байзақова. Комиссияда отыр ғой. Алдыменен 3-4 күн өтпей, документ алмайтын ол кезде. Содан кейін алды. Тілден Ауызбаева Раушан деген апайымыз сабақ берді. Ой қаламады ғой. Және де Нұрмұханаға айтқан ғой, мына баланың даусын шығар. Сонда көбіне тақпақтар, жаңылтпаштар берінге алысқа жеткізетіндей қылып айтып, бірінші 90-да экзамен тапсырған кезде кәдімгі керемет болды. Ал енді біздерде 20 бала түстік, 6 қыз болды, 20 ұл бала болдық. Сонда енді ішіндегі жасы да көзге өте ерекше көрікті әдемісі де Гүлжамал болды. Енді ондай қызға кім қарағысы келмейді. Бірақ та Гүлжамалдың аурасының сондай үлкен мәдениеттігі бірін артық сөз айтуға қазында соқ жібермейді. Қаншама сүйсінтпесіңдер, ондай сөз айтуға бата алмайтынсың. Өйткені өте мәдениетті сұраған нәрсесіне ғана жауап берді, артық жоқ. Және де бір жағынан бұл кісінің қорғаны болды. Бізде семейдің қыз баласы болды. Қойшының қызы атқа мініп өскен енді. Ер азамат сияқты. Шабандоз қыз. Ой, Шаймакүл Мухағалиева деген. Сол өзі қасына шығармайтын. Міне, Шаймакүл деген. Гүлжамал екеуі. Сол мынау өте қайратты қыз. Атқа отырып шап. Кеңесті күресіп жығатын. Соны Нұрмұхан Жантөрен. Бізден сахна қимылы деген сабақта талай сені күресіп жығып еді ғой осы Шаймакүл. Сахна іс қимылы болады ғой. Солақта сабақ берген кезде біздер қыздар аз жетпей қалады. Сондан жаңа Шаймакүлмен мені фехтование дейді, алысу жұлысуға соған жібереді. Мен кішкентай болдым. Сосын анау шындап күрескен кезде ойпырмай берілмейді. Мен намысым еді, мен де қашырып тағам. Соны бір күн Нұрмаханаға естіп алған Шаймакүлге айтты. Шаймакүл, кеңес сені алып баратын көрінді ғой. Жегіліп қала беретін көрінесің ғой. месе жеңге деген деп түсініп, я, кім айтты? Кеңесіңіз жетті депті. Содан бір күн қасында Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Таңатша Айдыбеков, Мұхтар Өтебаев бар, үшеуі бізде бос уақытымыз болды ғой. Сол уақытта жаңағы батуттың үстінде ойнап секіріп жүрсек, келді. Айша Мәкүл, мынау кеңес кеше мақтан, сені лақтырам дейді. Ал керемет болсаң кеңесті күресіп көрсет. Айтқан жоқпын мен, айтқан жоқпын. Біліп ғой, қазір қайраттымын десе, басқара болып қаламын деп. Соны екеуміз күрестірсін келді. Ой, мен қара теріп кетсейін келіп тұр. Намыс қатысып, ана құлағын сырттым, жығылыстыр шеш деп. Айтып, әдіс бергенім жоқ. Сондай кереметтер болады. Мырзам, Мырзеке, сізге анау мынау жігіт ұсынысты күлі, жай сөйлесуге баталмай жүрген кезде Мырза деген атына сай азамат сөз айтады сізге. Иә, ол біз жаңа кеңес айтты ғой, 6 қыз оқитынбыз деп. 6 қыз сабақтан шығып кетіп бара жатсақ, жігіттер тұр екен, біздің жігіттер. Сол бәрі айтыпты. Ана шаш үзіңізді мен қазір шығарып салам деп. Сол бәстесіпті бәрі. Мырзан, мінекей. Ана ұлымыз, ана қызымыз. Содан олар бәстесіпті да, сосын кейін мен остановкаға келсем, аялдамаға. Мырза келіп тұр. Сосын мен өзі тұрған екен десем, сөйтсем ол бәстесіп кеп тұр екен ғой. Менің жаңағы дәптерімді алып, қолымнан бүйтіп көрмек болып енді. Енді танимыз ғой, бірге жаңадан оқып жүрміз ғой. Келіп бүйтіп дәптерімді алып, ішінен менің бір қағазымды ұрлап алыпты. Оны мен байқамаймын. Дәптерімді алып, сосын мен автобусқа мініп кеттім. Қалып кет, сөйтсе, жігіттерге мінекей деп көрсетіпті ғой. Мінекей мен шығарып салдым деп. Содан әйтеуір міне дәм тұзымыз жарасып. Неше десіз? Отау болдық. Мен 19 жасымда ұлымды дүниеге келдім. 2-ші курста. Біз енді 2 жыл оқыдық қой, соңғы курста мен аяғым ауыр болып жүріп, дипломдық спектакль ойнадым. Ұмытпа мені күнім деген. Сөйтіп, бізді осы академиялық театрға алып қалып. Мырза келді қалыпта, мен аяғым ауыр болғасын ауылға кеттім, Шымкентке. Ол 6 ай істеп, бұл жақта енді квартира жоқ, жалғыз өзі. Сонменен ол документтерді алып, Шымкент театрына өткізіп, маған ауылға келді. Сонымен кішкентайымызды алып, Шымкенттің театрына келіп, содан сүйірде бастап кеттік жұмысты. Шымкенттің театрында мен өзім Мырзекең 5-6 жылдай істеп өмірден озып кетті ғой. Мен содан ол кеткеннен кейін 4 жылдай істедім. Шымкент театрында? Шымкент театрында. Сөйтіп, енді өнердің қайнаған ортасына барайын деп рұқсатымды сұрап, осы мұны. Содан Алматыға ауысқан едім. Сонда отбасылық, жар бақытын Алла тағала сізге аз ғана уақытқа берген екен, сол бақытта. 6 жыл екен. Бары жоқ 6 жыл. Не болды? Бір ұл, бір қызымыз өмірге келгеннен кейін, ол театрдың геройы болды. Мен бүткіл жаңағы баяғы өзімнің батырлар жырындағы Құртқан ойнадым, Баянды ойнадым, Қыз-жібектен басқасының бәрін ойнадым. Сөйтіп екеуміз 6 жылдың ішінде үлкен, кәдімгідей өзіміздің орнымызды алып, сол театрда үлкен сыйлы отбасы болып жұмыс істеп жүргенімізде аяқ астынан 1 апта ауырып, қызуы 42-ден түспей, 1 аптаның ішінде күрт көтеріліп осылай, 1 аптаның ішінде кетіп қалды. Ешкім білмейді, доктор тіпті диагнозын қойып та үлгермеді. Сол бақыттан, сол өмірден қалған олжаңыз 2 балаңыз. 2 балам. Шүкір. Міне туған туысым, мінекей. Қайын жұртым 50 жыл болса да қазір әлі араласамыз осыдыр. Гүлсім апай, 50 жыл отасып деп айтқыңа келеді, бірақ сол отаспаса да сол отбасынан кетпей, сол ошақтың қасында өмір бойы өткізіп, 2 баласын жеткізген Гүлжамал апайдай ерек жанды көріп отырмыз. Енді қайын сіңілісі ретінде сіздің естелігіңізді, сіздің сөзіңізді тыңдағымыз келеді. біздің ең үлкен ағамыз осы мырза келді болды. Одан кейінгі мен едім. Ал енді мырза келді, мен екеуі осы үйленгеннен кейін жаңа өзі Гүлекең өзі айтып кетті. Шымкентте жаңа Шайнин атындағы драма театрда жұмыс істеді екеуі. Енді екеуі көшеде келеатқанда, ауылға барғанда елдің бәрі таңырқап қарайтындай өте жарасымды жұп болатын. Сөйтіп жүргенде өкінішке орай әйтеуір ағамыз 27 жасында дүние салды. Ал Күлекең болса 25 жасында екі баламен қалды. Міне содан бері жаңағы 50 жыл өтті. Міне сонда да болса біз Күлекеңмен, мынау ағайын туысқанмен әлі қарым-қатынасын үзген жоқ. Оның себебі біздің Күлекеңнің өте адамгершілігінің өте жоғарғы деңгейде болғаны болу керек. Тағы бір мысал ретінде айтатыным, ағамыздың жылдығасын бергеннен кейін жаңа үлкен атамыздың батасын алып, бұл кісі енесін қолына алды. Шымкентке алып кетті енесін. Анаңызды? Анамды. Сөйтіп бұл кісілер сол жерде өте тату тәтті тұрды. Енесін өте қатты қадірледі бұл кісі. Сөйтіп жүргенде бір күні біз Шәуілдірде тұрамыз. Мен жолдасым сояқта қызмет істейді. Құрман әлі деген жігіт. Содан келсек, Күлекең бізге бірінші бізбен ақылдасып, өстіп, әйтеуір жастығымның барында Алматыға жұмысым дауыстырсам, енеммен екеуміз сол Алматыға көшсек деп отырмын деді. Сөйтіп еді, сол шайдың үстінде отырып, анамыз айтты, «Әй, шырағым-ай» деді, «Енді баламды жоқ демедім, елімді тастап, саған еріп қалаға келдім. Ал енді бұл жерді тастап, тағы Алматыға қарап кетсем, менің ағайын туысқаным не дейді? Әй, мынау кемпір баласы жоқ келінің артынан ері бергенін істемеймін маған». Дегеннен кейін Күлекең онда олай болса, «Апа, мынау үйсіздікке» деді. Онда осы жерде отырыңыз, өзім келіп кетіп тұрамын деп, өзі бір чемоданмен ғана үйден шықты. Екі бала сол жерде қалды? Екі бала сол жерде қалды. Күлекең жаңағы үй алып, бұяқтан әбден жайғасқанға дейін біздің анамыз бағып ұстап отырды. Біз енді 70-ке келсек те, екеуміз бір-бірімізді жаңа қимастық сезіммен сағынып күтеміз бір-бірімізді. Гүлжамал Қазақбаеваның өмірінің дәл осы тұстарын білмейтін көрермен, мүмкін сіздің, Гүлжамал апай, осы әңгімеңіздің мына тұсында үлкен асын беріп, енесінен бата алып, екі бала біздікі, енді өз жолыңды біл келін, тірі адам тіршілігін жасайды, дейтін шығар, деп ойлаған шығар көрермен. Бірақ сіз басқа жолды таңдадыңыз. Үлбіреген жап-жас келіншек, 25 жастағы екі баламен жесір қалған актриса. Оның үстіне көп жағдайда бізде стереотип бар. Актриса бұл өнердің өзі де ондай ауыртпашылығы жоқ, сахнаға шығады, әдемі өмір, гүл, жанкүйерлер деген сияқты сахна сыртындағы машақатты көп жағдайда біле бермейді. Сіз саналы түрде сол өмірді таңдадыңыз ба? Мүмкін бойыңыздағы хабардың басында айтып кеткен қайғы, мұң, қасірет сол таңдаудан шығар, түп тамыры сол шығар. Иә, мен сол жолды таңдадым. Оны мен 2% үшін таңдадым. Соларды біреуге жәутеңдетіп, сондықтан да мен шын өзімнің қалауыммен сондай болды. Бірақ ол өміріме өкінбеймін. Әңгімемізге сіздің құрбыңыз қосылады. Экранға қараңыз. Гүлжамал менен менің таныстығым сонау 80-ші жылдың бас кезінен бастап білемін. Ол кезде театрда Мұхтар Әуезовтың «Алуа» деген пьесасы жүріп жатты. Сол пьесаға барып, сол пьесаны көріп, өте қатты сондай әсер алып, сөйтіп жүргем. Бір күні Гүлжамалдың қызы менен менің балам бір мектеп класста оқиды екен. Сөйтіп ата-аналар жиналысына барып, ата-аналар жиналысында тұрса, барып отырсам, Гүлжамал келді. Жас кезі, жаңа жасы 32-де ол кезде, жап жас. Сонан кейін жанына барып, сіз осы «Алуаны» ойнадыңыз ба дедім. Иә, деді. Сонан екеуміз сол жиналыста бірге болып, жиналыстан бірге шықтық. Сол кеткенімізден бірге кеттік. Осы уақытқа дейін бірге келеміз. Гүлжамал қатысқан ойынның барлығында болатынмын. Бір спектакльді 15-16 рет көрген кездерім бар. Әр спектаклін. Театр сахнасында рөлдер ойнаған менен Гүлжамал өмірде рөл ойнамайды. Ол өзінің сол қалпында, сабырлы қалпында, адамгершілігін сақтаған қалпында, нағыз әйелдің бойындағы қасиет бар қалпында сөйтіп келе жатқан актриса. Бір ата-аналар жиналысынан өмірлік дос тауыпсыз ғой. Иә, 40 жыл болды екеуміздің дос болғанымызға. Гүлжамал апайымыздың бүгінгі хабарына өзінің септігін тигізетін. Менің оған ешқандай күмәнім жоқ. Өте бір құнды дерегін беретін, тілші ретінде, сырласы ретінде Сағат апайымыз келіп отыр. Кезегі өзіңізде апай. Рахмет болмаса мен бір ауыз сөз айтайыншы. Бұл кісі екеуміз сол жаңағы үлкен әулетке, бұл кісі де сол 21 жасында келін болып түскен, екеуміз туған абысымыз. Сондай. Тағдыр. Тілші кейде абысында болып тұрады. Сондай да болады екен ғой. Өкінішке қарай ағатайды, Мырзан ағатайды көрген жоқпыз. Біз үйленгенде ол кісі бақилық болып кеткен, бірақ естуім бар ғой. Гүлекең туралы естеймін, Окс туралы естеймін, жаңа Жұмат Шанин атындағы театрдағы рөлдер, суреттерді көресің, жаңа ат жақты келген, керемет, Гүлекең майысып қасын, сол суреттерді көріп жүрексінем, өз актриса, өз керемет әдемі, мен қалай қабылдар екен деген сияқты сондай бір ой болады. Жоқ, Гүлекең сахнада қандай керемет көркем, қандай әдемі болса, өмірде сол әдемілігін тек ішкі бойына, ішкі жан дүниесіне жинаған, бүкіл өзінің сұлулығын ішіне сақтаған, сондай бір ардың да адамгершіліктің де биік бір парасатын көрсеткен жан болып шықты. Міне содан жұбымыз жазылған жоқ. Абысындығымыз өз алдына апалы сіңілдей болып кеттік мінеке 45 жылдан бері. Гүлекең сахнада, әрі кинода, киноэкранда қаншама керемет рөлдерді ойнағанда әлі өзін өзі ойнаған жоқ деп ойлаймын. Өзін өзі ойнаған жоқ әлі. Өзі Гүлекеңнің сол бүкіл рөлдерін жинап алып келгенде, солардың барлығындағы жақсы қасиеттің барлық тек өзінің бойынан табылады. Менің ойымша, бұл кісі біреудің өміріне үңіліп, біреудің тағдырын ойнап, өзін сақтай білетін актриса сияқты. Бәрібір бір оқшаулығы бар. Сондай. Сырт көз. Сырт көз. Бұл жерде мен тағы бір мынандай бір парадоксты көрем. Станиславскийдің мектебінде ғой. Мен, бірақ осы жағдайдағы мен. Мен, сахнадағы. Қалыптасқан жағдайдағы мен. Мына қаралы сұлудағы қарагөз мүмкін Гүлжамал Қазақбаева. Еркін аға өзі айтар. Оны ерекеңе қалдырайық. Ал менің түсінігімде тіпті өзінің мінезінде де бар Гүлжамал апайдың. Кешіріңіз, қасыңызда отырып сізді талқылап кеттік қой. Бірақ енді сіздің дара жолыңыз болғасын, біз де өзіміздің пікірімізді сырт көз дейді ғой. Біздің де осыған өзіміздің пікірімізді айта кетсек. Қалай болғанда да өзіңіздің меніңізді қорғаштап, өзіңіздің әлеміңіздің сыртынан дегенмен шыққан жоқсыз. Өйткені сіз ойнап келесіз де Гүлжамал Қазақбаева болып қала бересіз. Өзіңіздің қалпыңыздасыз. Мүмкін Еркін аға басқаша ойлайтын шығар. Әшейінде осындай әңгімеге жағаласып, кірісіп отырушық бүгін. Үндемей қалдыңыз ғой. Мен сізді танымай отырмын. Тыңдағым келіп, мен өзімді бірінші танып отқан сияқтымын. Қасында жүрген апайым шынымды айтсам. Есіме 10 шақты жыл Орыстың орманында халық жауы деп түрмеде жатып, содан кейін келіп, театрда ойнаған Шахан Мусин деген үлкен ағамыздың бір жолы өлеңі түсіп отырды. Сахнада әртіс болсам да, өмірде әртіс болғам жоқ деп аяқталады сол кісінің бір өлеңі. Шын мәнінде халық жауы болып кетіп, халық әртісі болып оралдым деп. 16 жыл өлең үшін сотталып кеткен. Сондай бір керемет. Ашар шоқты көріп келген әскер. Өлеңі қайта-қайта есіме оралып отыр да, Гүлжамал апайдың тағдыры туралы. Шын ерік біз кейде актерді актер деп қана қабылдап, шын мәнінде ар жағында не бар екеніне көп көңіл бөле бермейтін салғырттығымыз да бар енді театр басшылығында. Кейбір актер мен актермін деп, бірақ сахнаға шыққанда түк болмай қалады да. Өмірінің бәрі сол бұрын жас кезінде болғанын өмір бойы есіне шығармай айтып жүреді сол отырған орысында. А бұл кісі былай орысша айтқанда действующая актриса. Айына бір рет бізде Баянғали Әлімжановтың суперсеркеш деген спектакль жүреді. Сонда бір комедиялық рөл беріп қойғанбыз бұл кісіге. Өзім қазір соны қайта-қайта көз алдым елестетем. Өзім қазір ойлап отырмын, мынандай тағдырмен біз оны сондай қарама-қайшы рөл береміз. Оны актриса қыңттемей алып шығады, қуанып алып шығады, еще таласып ойнап жүреді сондай рөлді. Жанат Қажиевұлы режиссер болды ғой, ол кісінің әлгі күшік күйеуіндегі бұл кісінің жасаған рөлдері. Мен әдейі комедиялық рөлдерін айтып отырмын да, шын мәнінде адам осыншалықты мұңлы өмірі бола тұра, осыншалықты инабатты келін бола тұра, осыншалықты осындай былай сәл жалт кетсе қарап отыратын осынша көз бола тұра, сахнада соншалықты шебер болу деген сол шығар шамасы. 2005-ші жылдары ұлы Абайдың 160 жылдығында, сол кезде мен Азаттық радиосында жұмыс істеп жүргенмін де, халықаралық радиода, сонда Гүлекеңнің оны мақпал, жұмсақ, дауысы қызықтырады. Сөйлегенде, бұл кісі айқайламайды, бірақ дауысы анық, сөзі анық, дикция керемет, жұмсақ әдемі биязы дауысы. Соған қызығып, бір күн телефон шалдым. Осы Абайдың қара сөздерін оқып беріңізші бізге. Күнде біреуін оқып отырыңыз, сосын біз өзіміз музыка қосып әдемілеп радиодан берейік деп. Сізге өтірік маған шын 5 жыл бойына біз түгел жаздық та, 10 тамызда жыл сайын бастаймыз радиодан беруді. Түгел біткенше 3-4-5 ай өтеді, сосын қайталаймыз, тыңдармандар звондайды, телефон шалады, жазады, қайталап беріңіздер Абайдың қара сөздерін деп. Сөйтіп біз 5-6 жылдай жаңағы бүкіл Гүлекеңнің оқуында Абайдың қара сөздерін тыңдармандарға ұсынып тыңдатып отырдық. Қайталап береміз жаңағы. Шетел қазақтарына. Шетел қазақтары, Моңғолияда, Қытайдағы, бүкіл Еуропадағы қазақтары барлығы жаңағы біз жазып алуға бола ма, көшіріп алуға бола ма деп телефон шалатын болды. Мақтаумен қатар Гүлекеңмен мақтану керек деп ойлаймын өз басымда. Осының ең алдымен еңбек қорлығын үйрену керек біздерге. Ол бір театрда жұмыс істеп жүріп, Айгүлдің театрына барып спектакль ойнайды. Болып жатқан сериалдардың тең жарысында Гүлжамал жүреді. Қараңызшы, жалпы адамға осындай ішкі күш керек қойсын. Еркін ағамыз біздің хабарымыздың екінші бөлімін әдемі ашып берді. Өзі де білмей қалды оны. Айгүлдің театрына барып ойнап келеді деп. Олай болса, хабарымыздың екінші жартысында Айгүл Имамбаева бастаған қонақтарымыздың жаңа тобы келе жатыр. Дара жол эфирде. Гүлжамал апай, қарсы алыңыз, әріптестеріңіз келе жатыр. Қандай әдемі. Сіз енді талай көрерменнің қошаметіне бөленіп талай гүл шоғын алғаныңызға куәміз. Мына гүл шоғын партнерларыңыздан деп. Осындай гүлге жеңіп, көрерменіңіз. Рахмет. Рахмет. Ақыр естек ағам бастады ғой. Мына гүл шоқтары АИ театрының ұжымы және көркемдік жетекшісі режиссер Куандық Қасымов ағамыздың. Ал мына кішкентай ғана сыйлық бұл енді мен өзімнің сізге сыйлығым. Жарқырап. Ой, тамаша. Ой, тамаша. Берекеңізбен. Естек аға бастап берді. Екінші бөліміміздің алғашқы тақырыбы партнерлар. Жақсы партнер жоқ жерде, жақсы спектакль жоқ, актер ашылмайды, ол заңдылық. Гүлжамал Қазақбаеваның партнерлары мынандай сыйлық алып келіп, мынандай әдемі тілек айтып жатса, демек Гүлжамал Қазақбаева жақсы партнер. Әрине. Театрда драматургия керек, актер керек, режиссер керек дейді. Ол керек. Үштоған. Соның ішінде партнер жоқ болса, ол да бір. Ол құлық деп есептейм. Сондықтан өз басым осы партнерлыққа келгенде бақытты адамын. Гүлекең жаңа 66 жылы оқуға түстім деп жатыр, сол кезде мен 4-ші класс оқиды екен. Бүгінде Гүлекеңмен партнер болам деп. Ол кезде шұйықтасам мойнымда жоқ қой. Міне Алланың бұйрығыменен тағдырымыз тоғысып, театрда да партнер болдық. Кейінгі кезде міне экранда партнер болып жүрміз. Бірде кемпірімді ойнаса, бірде қашығымды ойнайды. Соқты менен бақытты адам жоқ. Сахнада түрлі жағдайлар болады ғой. Мүлт кететін. тексті бірде ұмытып қалатын, мәтінді. Я болмаса, түрлі жағдайлар енді. Бола ма? Болады ғой, театр тірі организм дейміз. Неше түрлі жағдай болды. Сөзім ұмытып қалған, өзім партнер болған кезде ондай есімде жоқ. Бірақ бар деп естіп жатырмын. Айгүл айтатын шығар, көбісінде жалғыздарды ойнаймыз. Мен партнер портрет болып отырады. Портрет, памятник болып отырамын. Келген адам сақына ашық тұрады, мен отырамын. Келген адам мұқпай отырады, мен адам ба, суреттім ба, памятникім ба. Сосын ақырын сөйлей бастайым. Сол кезде елдің бар, ааа деп. Мүсін сөйлеп көте ма? Е, мүсін сөйлеп көте. Мүсін сөйлеп көте. Как бұл бұғысың ішкі монолог ретінде сөйлеймін ғой. Содан бір көйлегі болады өзің. Жас кезінде мен Москвадан әкелген. Соны сандықтан алып, мына көйлегі есіңде ме дейді. Мен айтам, кеші деп. Қойшы дейді. Кеші енді көрейінші дейім ғой. Сол кезде бұғысы бүйтіп менің арт жағыма киінеді, сонда қарасам әжеде бір шал адам отыр. Әлі содан бүйтіп қарап қояды. Мен жақтан күлкі қысып өліп отырмын. Айгүл жалғастыр. Гүлжамал апай, ондай қызықтары көп қой деп айтып қалдың жаңа. Өзіміз осыдан 8 жыл болыпты ғой, Ай театрын ашқан кезде мұрындық болып, соны ашуына да үлкен септігін тигізген Куандық Қасымов ағамыз ғой. Қуандыға айтып, аға Гүлжамал апайды шақырайықшы. Бүткіл ақыл кеңесімді, бүткіл бағыт-бағдарымды батасын осы кісіден алып отырдым. Әр қадамыма. Театрдың құрылғанына 8 жыл болды, сол 8 жылдың ішінде 1 минутте мен қасымнан бұл кісі алшақтамаған. Өзімізде ұстаз болдық, орта жасқа келіп, еркін аға. Студенттеріме Гүлжамал апай келінші, шеберлік бір класын өтіп кетіңші мастер-класс деп. Балаларыма келсек, балаларым таңғалып жатыр да студенттер. Қалай, мынандай кісі тұлғалы адам, сондай қарапайым деп студенттер таңғалып еткені, біз мынандай қылып тұрып айтып қойғанбыз, үлкен тау бұл кісі. Басын дейін мен бұл кісінің алдында. Айгүл, режиссер, театр жетекшісі ретінде Гүлжамал Қазақбаеваға роль берген кезде, Гүлжамал Қазақбаеваның дайындығы қандай болады рөлге? 2 сағат, 3 сағат бұрын келіп сахнаның артында отырады бұл кісілер. Гримдері салынған, киімдері киілген, кәдімгі дайындығын көргенде өзіңмен өзің қысылып, мен Қасмағай мен партнер болдым, Жәкібай, Гүлжамал апай, мен Әмин апа мен партнер болдым, көзін көрдім, қандай бақыттым, еркін аға мен. Сол кезде Гүлжамал апайдың дайындығы, медаяда менің сұтанамды ойнайды, шын мен өмірде де сұтанам, сахнада да сұтанам. Сол кезде біріншіден бұл кісі жұмысқа келетін кезде кешігуден ұяласың. Қазір Гүлжамал апай келіп алады, тез-тез Гүлжамал апай келіп алады деп жаңа ұйқың шала болса да тамағын ішпесең де бір театрға жүгіресің, өйткені Гүлжамал апай сенен бұрын келіп отырады. Таңғы 5-ке дейін, 4-ке дейін дайындық жасаймыз, соған төтеп береді бұл кісі. Енді жеке театр болғаннан кейін ыңғайы әртүрлі ғой. Сол кезде бір сөзін ұмытпайды, текстін сөзін жаттап, дайындыққа дайындықпен келіп тұрады бұл кісі. Бықсым жаңғары шағалысын, қасында қайрышылар ұсапты үсіп. Ал енді мұна мені, не ағып қасымнан қалдырмай ертіп жүрсің, а? Бір күні өлі өткен, сүйеуді қайда қастайсың. Театрға өзі түрлі адамдар қосылады ғой, бас қосады, әртүрлі жағдайда, әртүрлі мектептің адамдары. Ал енді мұна жеке театрларда құдай біледі өзі рухтас, ұқсасасам адамдар бас қосса керек. Мысалға сол Гүлжамал, осы Айгүл, оның кейін бұл кісілердің басшысы жаңа Куандық. Бұл Куандық қазір Қазақстандағы ең көп спектакль қоятын режиссер. Ол өмірі бір күнін бос өткізбейді. Бір күні қарасаң Оралда, бір күні қарасаң Алматыда, енді бір күні Таразда, Шымкентте. Дәл қазір міне осы сәтте Қарағандыда спектакль қойып жатыр. Сондықтан өз Айгүлдің театрын біз мысалға мақтан тұтамыз. Олардың басын кім қосты? Ешкімді таңдамайды. Рухтас адамдар осы Гүлжамал сияқты, Айгүл сияқты. Сондай адамның бірі Куандық Қасым, соны тыңдайық, содан кеталастырамыз. Қазақбаева Гүлжамал деген бұл енді қазақ театр өнерінің үлкен бір жұлдызы. Ол кісімен бірге жұмыс жасау бақытына ие болдық. 12-ші жылы Айгүл Имамбаеваның театр құрылған кезде мынау Қырғызстанның атақты халық жазушысы бар, Сұлтанраев деген сол кісінің «Ханышаның көз жасы» деген шығармада тікелей жұмыс жасауға және сол кісімен бірге сол спектакльді туып өмірге елге алып келуге мүмкіндік жасалды. Сол кездегі Қазақбаеваның еңбегі өте зор. 50 жыл, жарты ғасыр сахнада жұмыс жасау, бұл әркім маңдайына жазылмаған дүние ғой деп ойлаймын. Кішкентай эпизод болсын, үлкен бейне болсын, соның барлығына жауаппен келетін адам. Сахнада болсын, кинода болсын, өмірде болсын, ол кісі шын мәнінде тіршілік етеді. Адами тұрғыдан келген кезде өтірік айта алмайды. Ерекше шынайы адам. Қарапайым жанымен, тәніменен, бүкіл болмысыменен образды сахнаға шығаруға ұмтылатын актриса. Бұл екінің бірін қолынан келе бермейді негізінде. Куандық аға бүгін Қарағандыдан келе алмады дара жолға, бірақ дәл осылай қылып сізге сәлемдеме жолдап жатыр. Иә, рахмет. Енді бір сөзіңізді бөлейінші, қызықты сахнадағы дедіңіз ғой, енді сөзді ала бермей. Сүтанан ойнайды жаңағы медеяда ғой, құшақтап деп сөзін ұмытып қалды, мен арқамды бүйтіп бас қояды, мен бұксын бас қоямын сіздің сөзіңізді. Гүлжамал апай мені бүйтіп, қолмен кәдім бүйтіп қатты түртеді, бірақ екеміз ойнап жатырмыз. Деді соменен сөзін бірден есіне түсіріп, не деген шеберлік деймді. Әрі қарай бір сөзін ұтпайды, бір титтей ғана бір пауза арқылы, әрі қаратай өзінің тексін бір сөзін тастамастан айтып шығыр. Гүлжамал апайды біздің жастар көп айтады әңгіме қылып. Чиполлинаны ойнайды, балалар спектаклінде. Шие, вишня, сөйтсе жаңағы, ал енді бүгін орыс мектебі келеді, орыс өнесіндер деген ғой, гастрольде. Шие, сүндет ағам қол жазып қояды бейт тексін бәрін кейде. Сөйтсе Гүлжамал апай бәрін орысша жаттаған, сөйтіп ұтқапты, қалай еді әлгі деп қазақша зрительдерге сұрақ қояды. Сөйтіп жауып кеткен ғой, спектакль орысша жүріп жатыр бірақ. Соны балалар кәдімгі пародия жасап есін алады ғой. Саспайды. Райхан, енді сіз есіңізге не түсіп жатыр? Енді жаңа партнер деген сөзден шығып жатыр ғой. Мен алғаш театр табалдырығын аттағанда «Ақан-сері Ақтоқты» деген спектакльде Ақтоқтыны ойнадым. Сонда Гүлжамал апам менің жеңгемді ойлады. Ол кісінің маған деген сол кездегі сүйіспеншілігі мен үшін қаншалықты, жаңағы жүрегі ауырып қалай ойнап шығады екен деп закулисім дайындалып тұрғанда, менің жаңағы бас киімімді дайындап, менің көзіме қарап, маған жаңағы рух беріп, жаңағы күш беріп, әр уақытта сөйтіп тұратын. Сол партнерлығымыз енді үлкен достыққа ұласты десем болады. Гүлжамал апай өте қарапайым адам. Өздеріңіз бағанадан айтып жатысыздар ғой, әр рөлдары бір-біріне ұқсамайтын, дара-дара болып шықса да, ол кісі ешқашан дандайсымайды. Мен сондай екем, мен мұндай екем демейтін, мына рөлді бәрі бітіргеннен кейін, киім шешіп, грим шешілгеннен кейін бітті. Гүлжамал апай қайтадан сол Гүлжамал Қазақбаева болады. Сол өзінің образына түседі. Ана, әже. Иә. Әже, бұл кісі қандай керемет әже. Мен өйткені Гүлжамал апайдың отбасы, менің отбасым. Біз біте қайнасып кеткенбіз, туысқандыққа ұласып кеткен біздің жолдастығымыз. Сондықтан да Гүлжамал апайдың қандай керемет әже екенін. Әр қашанда мен үлгі тұттам Гүлжамал апайдың. Қай шаруасы болмасын, өмірдегі, сахнадағы, кинодағы. Қызықты бір уақиғалардан айтып берейін. Бір кошелек айтсам болады? Айтсам болады. Айхан апай бірінші күліп бірінші оқысы күліп алады. Күліп алады, айтады. Сол бізде осыдан бір 10 шақты жыл бұрын Йозеф деген фамилиясын ұмытып қалдым. Чехиядан режиссер келді. Ромео Джульетта деген спектакль қойды. Ол жерден де сөз жоқ десе де болады, бәрі іс қимыл, әрекет пластикаға құрылған. Сол жерде енді бәрінің басы қасында жүретін бір 4-5 келіншек болды. Оның ішінде жаңағы ең басында жүретін мен Ева деген әйелді ойнаймын. Марқұм Жамал апай Гибарина, Гүлжамал апай Дебарина екеуі. Содан кейін жаңағы Анна деген бар, сол неткен бір әйтеуір әр сахнаның арасында соны құрастырып отыратын жаңағы әйелдер, бәрі шақырып, бәрі бір-біріне жалғастырып жатады. Содан кейін Жамал апам ол кезде енді пенсиядағы кезі. Кішкене нетіп қаладағы, қай жерде бәрі қарбаласы, бүкіл актерлар ойнайды. Бәрі мынау бірден істеп атқанда, мынау бірден істеп атады, сол жақта шатасып қаласың. Біз өзіміз шатасатынбыз. Сол кезде жаңағы Йозеф деген көрдім, Жамал апам, қайда барам, не істеймін деп қалады. Содан кейін айтты, Гүлжамал апа шақырып алды. Вы ее держите за руку, не отпускайте деді. И все время куда пойдете, с собой ее таскайте деді. Сол хорошо деді. Жетектеп жүріңіз. Жетектеп жүріңіз деді. Она еще түсіндірді. Не отпускайте ее деді. Хорошо деді ол кісі. Мен жаңағы бір сахна спектакль қызу жүріп жатыр. Жаңағы мен ортаға шығып, "Анна, Бәленбай, Түгіленбай" шақырып жатырмын. "Габарина, Габарина" дедім де. Сөйтсем бұл кісі ана кісіні жетектетіп алып шығатын. Бірақ та қарасам Гүлжамал апам жалғыз өзі шығып тұр. Сонымен бүйтіп қарап қалдым Гүлжамал апаға. Ол кісі маған бүйтіп қарап тұр. Екеуміз тұрмыз, Жамал апа жоқ. Содан кейін мен бір сасқанда неткен кезде орысша сөйлеп кететін нем бар. Сонымен бүйтіп Гүлжамал апаға бүйтіппін ғой. Кіші кошелек деппін ғой. Мен аузыма қайда түскенмін. Кошелек мен Жамал апай ғой енді. Кімге зрительға естіртті. Кіші кошелек десем бұл кісі. Материалы, короче. Содан кейін сахнаның сыртына шығып алып, ал деп күлейік, ай деп. Содан Жамал апайға кошелек деп енді. Айтсақ ренжіп қалады ғой сыртынан кошелек. Қайдан қас-қас кетсем Жамал апа мен өз бір тығыз шаруалармен кетіп қалса болу керек. Содан бір сондай қызық жағдай болып, ол кошелекті айтып отырғаным, ол кошелек сол кезде басталып, ол бүгінге шейін жалғасуда. Неге дейсіздер ғой? Біздің бұл кошелек деген сөзіміз адамның бір-біріне деген сүйіспеншілігі, құрметі, сыйластығы іспеттес болып кетті. Содан Гүлжамал апайым бір мероприятияда маған жаңағы конверт әкеп тұр ғой, өзі маған қатысты. Содан бүйтіп жазып қойыпты. Сені өлердей жақсы көретін кошелегің деп. Жан торсығым деген сөз ғой. Жан торсығым деген сияқты. Ал енді Райханнан кейін Раухан құдағи сөйлесін. Өйткені жаңа ғана Райхан ханым бізге әженің қандай болатынын, әженің шексіз махаббатының қандай болатынын бастап бердіңіз. Қос әже отыр ғой, қарама-қарсы. Ал, Раухан апай. Жақсы сыйластықпен осы құда-жек жат болып келе жатырмыз. Сыйласпыз, сырласпыз, кейде құда-құдағы емес, біреуміз сіңілі, біреуміз әкпе болып кетеміз. Театрға жиі барып тұрасыз ба? Барып тұрамыз. Қай спектакльдегі рөлі ерекшені айт сізге? Спектаклін осы жақында ғана көрдік, риза болып қайттық. Олардың қарапайымдылығы, мен бала-шағам емес, туған-туыстың, немерелердің бәрі Гүлжамал апамыз ойбай театрға, киноға шықса Гүлжамал апай шықты деп бірін-бірін шақырып қуанып жатамын. Енді мен айтсам, жағы бүткіл өмірімнің бір қиындықтарымның өтеуіндей Алла маған осындай келін бұйыртты. Мұнан үйтсек қайтеді деп айтпай істейді ғой бәрін. Менің көзімнен, көңілімнен түгел бәрін таниды. Аллаға шүкір деймін. Сондай қыз тәрбиелеген, сондай ұл тәрбиелеген, сондай үлкен мінекей жеті бала өсірген осы ананың алдында, басым дейім мен құдағиымның алдында. Өмірдің ең бір керемет немересі екен ғой. Ол она өз балаң ол жайына қалады екен ғой. Немеренің енді білмеймін мен жанымды құрбан етуге дайынмын солар үшін. Сондай менде сезім оларға. Әлішер кішкентай немересі ертіп келеді театрға. Қолынан жетектеп келеді. Ей, апаңды берші маған деймін ғой. Көзден күліп кетеді, ауыз шошайып кетеді. Неге? Маған керек деймін ғой. Кечем, өзімі керек дейді ол. Қызыңызды көп болыпты көрмегелі. Алыста ғой? Қай жақта? Марокко. Неге сонша алысқа жібердіңіз? Ол енді мына 86-шы мектепте араб тілі сабағы жүретін, сол мектепте оқыды да соны бітірді жақсы грамота менен. Сөйтті да Казгудың араб тілі факультетіне түсті. Сонда жақсы оқитын студенттерді сол кезде Марокканың Мекнес деген қаласы мен Алматы қаласы бауырлас қала болып, әлгі студенттер алмасып, сондай не болған кезде, сондай бір жағдайлар болды. Сол кезде осы жақсы оқитын студенттерді Мароккаға, Мекнес қаласына бір жылға оқуға жіберді. Сол жақта ол бір жыл оқып, қайтып келіп, дипломын алды, сөйтіп Ливия посольствосында істеп жүрді. Қызым өте жақсы оқыған. Мароккада оқып жүргенде бір жігіт, араб жігіті. Сөз салып, артынан қалмай, соның ол бұл жаққа келгеннен кейін әр аптаның мен пәлен күні звондаймын дейді, сол күні хабарласып тұрады енді. Сондай бір жігіт жабысып солай болып деді. Жақсы, Мароккадан сәлем жолдап жатыр Ләззат. Дейді? Дейді емес, міне деп жатыр. Сізге Алла Тағала зор денсаулық, қажымас қайрат, бақыт пен қуанышқа толы ұзақ өмір нәсіп етсін. Сізге өнер жолындағы еңбегіңіз жана берсін. Сізді бәріміз жақсы көреміз. Гүлжамал апа, мерей той құтты болсын. We love you. Қасындағы жолдасы. Жолдасы. Екі жақтағы? Ол француз тілінің маманы сол. Францияда оқыған жігіт. Неше жылда бір көрсесіз қызыңызбен? Өзім барып бір осыдан қанша жыл бұрын, 10 шақты жыл бұрын ба, үш ай жатып сол Марокко деген бір тұрмыс тіршіліктері, адамдар, мен бір ертегінің еліне кіргендей болдым сол жаққа барғанда, бір қызықты әйтеуір. Одан кейін олар бала шағасымен түгел бір келіп кетті. Одан бері де бір 7-8 жыл болып қалды. Гүлжамал Қазақбаеваның өмірі бүгін біреуге мүмкін бояуы қанық, түрлі түсті, жайқалған бақ болып көрінбесе де, ол өзінің өмірінің бағындағы гүлін таңдай білді. Соған таңдана білді, талғай білді. Бойындағы сабырлығының арқасында, бойындағы сол талғампаздығының арқасында, парасаттылығының арқасында. Сондықтан беріп жатыр екен ғой деп парасат ордені сіз бекер алған жоқсыз. Парасатыңызға қарай, еңбегіңізге қарай, бүгін сол бейнеттің зейнетін көріп отырсыз. Гүлжамал Қазақбаева. Бүгінгі хабар Гүлжамал Қазақбаеваның дара жолы. 25-ке жетіп жар бақытын, ана бақытын енді ғана құшып сүйген әйелдің, ана болып келе жатқан әйелдің бір тағдырын көрсеттік. Қазақтың Гүлжамалының тағдырын көрсеттік. Бүгінде мінекей құдағиымен жарасып отырған, партнерларымен сырласып отырған қазақ актрисасы. Бүгінгі дара жолыңыз құтты болсын, апай. Жасай беріңіз. Қаралы сұлуды ойнадыңыз, алуан ойнадыңыз. Бірақ бәрінен де биік сіздің ең басты рөліңіз ананың рөлі. Ана туралы әнменен Айгүлдің сізге жасаған сыйлығымен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Келгеніңізге көп рахмет. Гүлжамал Қазақбаеваға қол соғыңыз ағайын. Сахна төрі Айгүл Имамбаева. Өзіңіз де. Гүлжамал апай, Ай театрында сіздің осы 70 жылдық юбилейіңізге үлкен қойылым сізді күтіп тұр, асыға күтеміз. Астанаға. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған, даланың әр гүлін жинадың сен маған, сен берген қостарды Гүлжамал апай, аңғарғаным, тіпті күліп отырып айтқан әңгімеден кейін күрсінеді екенсіз, көп күрсінесіз. Менің өзі бар өмірім бәрібір сағыныштан тұратын сияқты. Кімді сағынасыз? Нені сағынасыз? Жас кезімде өнерді аңсап сағындым, одан кейін жарымды аңсап сағындым, одан кейін қазір қызымды аңсап сағынам. Күрсініс деген өзі бір ұзақ ойдан, бір жерден мүмкін? Бір жауап таппаған кезде күрсініс шығатын шығар мүмкін. Айгүл Имамбаеваның театрында, АИ театрында «Темір қатын» деген спектакль бар. Комедиялық спектакль. Жаңа Еркін Жуасбек айтып кетті, мынандай тағдырымызбен біз сізге комедиялық рөл береміз. Сонда сіз техникаға саласыз ба? Ал ішкі жан дүниеңізді қалай қорғайсыз? Мен өзімді өзім ұмытам сахнада, шынымды айтсам. Сол сәтпен өмір сүрем. Сізге сахнадан бөлек рухани ләззат сыйлайтын не нәрсе? Поэзиядан. Өзіме. Менің басыма жастап жатып, өмір бақи басыма жастап келе жатқан кітабым бар. Ол Мухағали, ол Фариза, ол Абай. Бала құсап, риясыз, сықылықтап тұрып күлетін кездеріңіз бола ма? Болады. Бір күні Ғазиза звонды айтты маған. Гүлжамал, не істеп жатырсың деп. Ғазиза Абдынабиева. Ғазиза. Мен қорада шөп жеп тұрмын дейді. Ойбай, қорада шөп жеп тұрған не істейді ол маған? Мен айтам, енді мен есіктен кіргеннен немерем ат бол дейді маған. Мен екі қолыма ауырып кеткендіктен тәпішке киіп ап, екі қолыма ат боп жүрем. Ол мені үстелдің астына кеп байлайды. Сосын жем жегізеді, одан шөп жегізеді. Сондай бір сәтте Ғазиза звондап қалған ғой. Осы немереммен шын күліп, шын бақытты болдым. Арылғыңыз келетін мінезіңіз. Жұрттың бәрі жаңа қарапайымдылық деп айтып атқанда, маған мен бір түрлі бір қысылып, қымтырылып отырдым. Қарапайымдылық деген ол бір қарабайырлыққа ұласып кетпесе деп ойлаймын да осы. Бұл мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, Парасат орденінің иегері, актриса Гүлжамал Қазақбаеваның дара жолы болатын. Әркімнің өмірде өз жолы бар, ал оны дара ету өз қолдарыңызда. Бүгінше осы. Аман сау болыңыздар.